Армысыздар, құрметті телекөрермендер, Маңғыстау телеарнасы болашағы бір тұтас ел айдарымен қазақ тілін үйрену бағытындағы кезекті сабақты назарларыңызға ұсынады. Здравствуйте, дорогие телезрители! Телеканал «Мангистау» предлагает вашему вниманию очередное занятие по изучению казахского языка под рубрикой «Булашағы біртұтас ел». Бүгінгі сабағымыз кітап «Алтын қазына» деп аталады. Және ол өткен сабағымыздың жалғасы. Сабақтың мақсаты – ауызша сөйлеу дағдысын дамыту, тіл үйренушілерге кітаптың адам өміріндегі маңызын ұғындыру. Наш сегодняшний урок называется «Книга кладовая золота» и является продолжением предыдущего занятия. Цель урока – развить навыков устной речи, разъяснить обучающимся о роли книги в жизни человека. Кітап – рухани байлық, заман сыра, тарих шежіресі, оқу тәрбие құралы. Кітаппен достассаң көп нәрсе білесің. Бүкіл әлем сырын алдыңа жайып салады. Кітапнама немесе библиография. Көне грек сөзінен аударғанда библион кітап, графия жазу деген мағынаны білдіреді. Алғаш рет қағазды біздің заманымыздың 2-ші ғасырында 105-ші жылы қарапайым қытай шебері Цой Люн ойлап тапты. Қағаздың пайда болуы әрі қарай кітап шығару өндірісінің дамуына жол ашты. Книга – духовное богатство, тайна эпохи, летопись истории, учебно-воспитательное средство. Дружить с книгой – значит расширить свой кругозор, познать тайны всего мира. Библиография с древнегреческого слова «библион» означает «книгу» и «графу писать». Впервые бумагу придумал в 105 году 2 века нашей эры простой мастер из Китая Цой Лунь. Появление бумаги в дальнейшем привело к развитию книжной печатной индустрии. Алғашқы кітап басылымы ағаштан жасалған еді. 1045 жылы Қытай өнертапқышы Би Шен алғашқы құймалы әріптерді жасап шығарды. Еуропадағы тұңғыш рет неміс өнертапқышы Йоган Гутенберг баспа станогын жасаса, ал Ресейде тұңғыш басылымды 1564 жылы Мәскеу қаласында Иван Федоров пен Петр Мстиславец басып шығарды. Қазақ жерінде кітаптың шығуы Қазақстанның Россияға қосылуымен байланысты. Бұдан дейін қазақ халқының кітаптары көбінесе араб әріптерімен жазылып, қол жазба түрінде тарады. 1800 жылы патша үкіметі Ресейге бағынышты халықтардың тілдерінде кітап шығаруға рұқсат етті. Осыған орай Қазан, Уфа, Орынбор, Ташкент, Семей, Омбы қалаларында кітаптар шыға бастады. Орынборда 1920 жылдың қараша айында қазақ мемлекеттік баспасы туралы ереже бекітілген. Первые печатные издания были деревянными. В 1045 году китайский изобретатель Би Шен придумал первые литые буквы. Если в Европе первый печатный станок придумал немецкий изобретатель Иоганн Гутенберг, то в России первую печатную продукцию издали в Москве Иван Федоров и Петр Мстиславец. Издание книг на казахской земле связано с присоединением Казахстана к России. До этого книги казахского народа писались на арабском языке и распространялись в виде рукописей. В 1800 году царское правительство разрешило издать книги на языке народов России. В связи с этим начали издавать книги в городах Казань, Уфа, Оренбург, Ташкент, Семипалатинск и Омск. В ноябре 1920 году в Оренбурге были утверждены правила о казахском государственном издательстве. Кітап – білімнің қайнар көзі. Кітапсыз өмір сүру 21-ші ғасырда да мүмкін емес екендігі барлығымызға белгілі. Тек кітапқана дәл мәнді білім береді. Себебі ол адамдарды терең ойлауға жетелейді. Әр адам кітаптың бетін ашқан сайын оның әлемдегі тылсым табиғатын жаңа құндылықтарын үйренеді. Қазақтың ұлы жазушыларының бірі Ғабит Мүсірепов. Кітап дегеніміз алдыңғы ұрпақтың артқы ұрпаққа қалдырған рухани өсиеті. Кітап оқудан тыйылсақ, ой ойлаудан да тыйылар едік деп жазады. Книга – источник знаний. Всем известно, что и в 21 веке невозможно жить без книги. Только она может дать фундаментальные знания, так как чтение книг – учить людей думать. Начиная читать очередную книгу, мы познаем новые тайны природы, жизненных ценностей. Один из великих казахских писателей Габит Мусрепов написал: «Книга – это духовная заповедь, передаваемая от поколения к поколению. Когда мы перестаем читать книги, тогда и думать перестанем». Кітаптан түрлі тақырыпқа жауап алаламыз. Әр адам үшін кітаптың алатын орны әр түрлі. Кейбіреулер біліммен тереңдету үшін оқса, кейбіреулер кітапты қиын жағдайларда ақылшы ретінде пайдаланады.
ал үшінші адамдар тек уақыт өткізу үшін оқиды. Читая книгу, мы можем найти ответы на множественные различные вопросы. В жизни каждого человека книга играет роль по-разному. Одни читают книги для усовершенствования своих знаний. Следующие используют книги как советчиков в тяжелых жизненных ситуациях, а третьи только для времяпровождения. Қазіргі таңда көптеген көңіл көтеретін орындардың компьютерлік және видео ойындардың интернет, теледидар, түрлі ойын сауық орталықтардың көптігіне қарамастан кітаптың өз құндылығын жоймаған көреміз. Керісінше, бұрынғыдан да кітап оқуға құштарлық өскен сияқты. Кітап дүкендерінде, кітапханаларда жылдан жылға жастардың көбейгені қуантады. Себебі, жас ұрпақтың санасына туған халқына деген құрметін арттыруда, сондай-ақ ана тілін, тарихы мен мәдениетін қастерлеп, халықтың салт-дәстүрін ардақтай білуге тәрбиелеу кітаптың еншісінде. Несмотря на то, что сейчас есть огромное количество всевозможных видов развлечений, такие как компьютерные и видеоигры, интернет, телевидение, развлекательные центры, приятно видеть, что книги не утратили свою популярность, а наоборот набирают ее все больше и больше. Радует, что с каждым годом все больше молодежи появляются в книжных магазинах, библиотеках, потому что роль книги – воспитание в сознаниях молодого поколения, любви и уважения к родному народу, а также дорожить родным языком, истории и культуры, прославлять народные традиции и обычаи. Барлық білімнің қайнар көзі кітапхана деп елбасы айтқандай, расында кітапхана мәдени дамудың жетістіктерін насихаттауға зор үлесін қосып отырған мәдени ошақ. Қазіргі таңда кітапханалардың жас ұрпақтың талабын қанағаттыруға, қызығушылығын арттыруға алатын орны маңызды. Ақтау қаласында да бірнеше кітапхана бар. Олар 7-ші шағын аудандағы облыстық әмбебап кітапхана, Абай атындағы мәдениет үйінде орналасқан қалалық кітапхана және қаланың әрбір бөлігінде орналасқан кітапхана бөлімшелері. Онда кітап қоры бай, кез келген тақырыпқа қажетті кітаптарды табуға болады. Кітап таңдауда ақыл беріп көмектесетін сауатты мамандар да жеткілікті. Как говорил глава государства, что библиотека – источник всех знаний. Действительно, библиотека – культурный очаг, вносящий огромную роль в пропаганде достижения культурного развития. На сегодняшний день библиотеки занимают особенно важное место в удовлетворении потребностей молодого поколения, повышении их интересов. В нашем городе тоже имеются несколько библиотек. Областная универсальная библиотека в 7-м микрорайоне. Городская библиотека, расположенная в Доме культуры имени Абая, и филиалы этих библиотек, расположенные в разных уголках города. В них богатый книжный фонд. Можно найти книги по любой теме. Работают грамотные специалисты, которые помогают дельными советами при выборе книг. Біздің сабақтарымыз сөйлесім әрекет арқылы тіл үйренуге бағытталған. Сондықтан назарларыңызға ұсынылған мәтінді мұқият тыңдаңыздар. Наши уроки направлены на изучение языка методом говорения и слушания, поэтому внимательно слушайте предлагаемый вашему вниманию текст. Қазақстан Республикасының ұлттық академиялық кітапханасы. Ұлттық академиялық кітапхана 2004 жылдың 23 сәуірінде Қазақстан Республикасының үкіметі қаулысымен құрылды. Кітапхана қазіргі заманға сай 5 қабатты ғимарат. Мұнда оқырманға бар жағдай жасалған. Қазақстан үкіметінің бұл жобасы кітапхана үрдісінен автоматтандырудың кешенді жүйесін жүзеге асырады. Қазақстан Республикасы ұлттық академиялық кітапханасында электронды ресурстарды 50 петабайтқа 1 миллиард мегабайт дейін ұлғайтуға мүмкіндік беретін электронды сақтау қоймасы мен серверлер кешеніне арналған база құрылған. Елімізде енгізілген алғашқы жүйе оқырмандарға қызмет көрсету үрдісіндегі бірегей логикалық тізбек бойынша жұмыс жасайды. Оқырмандарды тіркеуден бастап, оларды әдебиеттер, іздестіру мен тапсырыс беру, кітап бөлімшелеріне дейін бақылау бүгінгі кітапхана қызметін 15 мыңнан аса оқырман пайдалануда. Кітап қоры 400 мыңнан жуық. Кітаптан бөлек кітапханаға қазақ, орыс және басқа да шет тілдерінен 1500-нан аса отандық шетелдік мерзімі басылымдар келіп түседі. Кітапханашы қызметшілер компьютерлер технологияларын қолдануды жетік меңгерген. Қызмет барысында қашықтағы мәліметтер базасын, виртуалды анықтама қызметін, құжаттарды электронды жеткізу секілді осы замандық қызмет көрсету түрлерін жиі қолданады. Сондай-ақ кәсіби ақпаратты қажет ететін тұрғындарға қызмет көрсету үшін меншіктік ақпараттық мәліметтер базасын қалыптастыруда кітапхана қызметкерлеріндегі
басым бағыттарының бірі халықаралық ынтымақтастықты дамыту. Ол ЮНЕСКО, Француз Альянсы, Гете институты, Дүниежүзілік даму банкі, Азия даму банкі және тағы басқа сияқты халықаралық ұйымдар мемлекеттік қоғамның кәсіби ұйымдарымен белсенді ынтымақтасқан. ТМД елдері Ресей, Әзербайжан, Тәжікстан, Қырғызстан, Молдова, Белоруссия, Өзбекстан ұлттық кітапханаларымен ынтымақтастық туралы келісім жасалды. Ұлттық академиялық кітапхана қызметі халықаралық дәрежедегі аталып, ақпараттық қоғам қалыптастыруға өзіндік үлес қосқан әлем кітапханалары туралы түсінік беруді мақсат еткен. ИФЛА арнайы жобасында әлемдегі үздік кітапханалардың алғашқы орындарына енді. Назарларыңызға ұсынылған мәтіндегі негізгі тірек сөздермен танысайық. Познакомимся с опорными словами, предложенными из текста. Ұлттық кітапхана. Национальная библиотека. Оқырман. Читатель. Сақтау қоймасы. База хранения. Кітап қоры. Книжный фонд. Қашықтығы мәліметтер базасы. Дистанционная база данных. Виртуалды анықтама. Виртуальная справка. Кәсіби ақпарат. Профессиональные сведения. Информация. Менчиктік ақпараттар базасы. Собственная база информации. Халықаралық ынтымақтастық. Международное сотрудничество. Қоғамдық ұйым. Общественная организация. Халықаралық дәреже. Международный уровень. Арнайы жоба. Специальный проект. Алғашқы ондық. Первая десятка. Тіл үйрену жолындағы ең бастысы меңгерген білімді тәжірибеде қолдана білу дағдысының қалыптасуы. Бұл мақсат жаттығулар жүйесі арқылы жүзеге асырылады. Самое главное в изучении языка – применение освоенных знаний в практике. Данная цель осуществляется с помощью систем упражнения. Төмендегі сөздермен танысыңыз, және мағынасын өз бетіңізбен түсінуге тырысыңыз. Ознакомьтесь с ниже перечисленными словами и самостоятельно попробуйте понять их смысл. Кітап басылымы. Әріп. Кітапхана. Білім көзі. Оқырман. Түрлі тақырып. Тәрбиелік мәні. Рухани. Мәдениет дамуы. Сұрақтарға жауап беріңіз. Ответьте на вопросы. Кітап оқығанды ұнатасыз ба? Соңғы рет қандай кітап оқыдыңыз? Маңғыстаулық ақын жазушыларды білесіз бе? Астанадағы ұлттық кітапхана қашан ашылды? Ақтауда қандай кітапхана бар? Оқыңыз қызық айдарында әлемнің атақты кітапханалары туралы ақпарат ұсынамыз. Әлемнің атақты 10 кітапханасы. Мәскеу қаласындағы Ресей мемлекеттік кітапханасы келесі жылы Румянцев мұражайының негізінде құрылған. Ресей елінің бас кітапханасының 190 жылдығы тойланады. Онда 40 миллионнан астам кітап, қолжазба, журнал сақталған. Нью-Йорк көпшілік кітапханасы 40 миллиондай ғылыми жұмыс пен 15 миллионнан астам кітаптан басқа өз иелері сыйға тартқан ерекше картиналар мен гравюралар сақталған атақты кітапхана мұражайы. Филадельфия көпшілік кітапханасы бүкіл мемлекет бойынша 55 филиалы және 5 миллионнан астам кітабы бар кітапхана. 19-шы ғасырдың соңында кітапхана барлығына ортақ болу керек деген ұранмен ашылып, ең алғашқы тегін кітапханалардың бірі болды. Париж қаласындағы ұлттық кітапхана 1480 жылы ашылған. Бұл кітапхананың ерекшелігі. Оқырман ретінде ғылыми жетекшісінің кепілдемесімен тек қана жоғарға білім бар адам болалады. Беларусь ұлттық кітапханасы миллиондаған туристерді қызықтыратын атақты Гауһартас бейнесінде салынған кітапхана. Минск қаласының шығысында орналасқан, оның шыныдан жасалған түнгі уақытта түрлі бояуларға өзгеріп тұратыны, қабырғаларының әр жағында 13 миллионнан астам кітап бар. Ал бұл кітапхананың шатырында көру алаңы мен әдебиетке құмар емес адамдарға да арналған дәмхана орналасқан. Кембридж университетінің кітапханасы алғашқы мәліметтерді 1416 жылға тиесілі Исаак Ньютонның жазбалары, Гутенбергтің библиясы, Дарвиннің хаттары,
7 миллиондай кітабы бар кітапхана. Мұндай бірегей қолжазбалар әлемнің кез келген кітапханасынан табылмайды. Данияның корольдік кітапханасы. Ганс Христиан Андерсенге табынушылардың бұл кітапханаға деген көзі қарасы ерекше, себебі жазушылардың барлық қолжазбалары осында сақталған. Мұнда миллиондаған кітапқа арналған қоймалар, атақты оркестрлердің концерті өтетін өте үлкен концерт залы, 6 оқу залы, кітап дүкені, тіпті мейрамханада бар. Сиднейдегі Фейшер кітапханасы. Оңтүстік жартышарындағы ең ірі кітаптар жиынтығы. Сидней университетінің жанындағы осы Фейшер кітапханасында сақталған. Сонымен қатар, бұл кітапхананың ғимаратының құрылысы екі ерекше бөлше құрамнан тұратындықтан, айрықша архитектураны бағалай білетіндердің көңілі табар сөзсіз. Ватикан кітапханасы. 15-ші ғасырда Рим папасы 5-ші Николай құрған. Бұл кітапхананың кітап қоры ғасырлар бойы Ватикан әміршілерімен толықтырылып келеді. Бұл кітапханада тек қана діни әдебиеттер ғана емес, сондай-ақ көркем шығармалар да бар. Флоренциядағы Лауренциана кітапханасы. Жаңару дәуіріндегі Микеланджело жобасымен салынған кітапхана, тек өзінің картиналарымен, кітаптары және қолжазбаларымен ғана емес, сондай-ақ бірегей дизайнымен, ішкі керемет көріністерімен белгілі. Бұл ғажайып әрі сұлу ғимараты суретке түсіру үшін көптеген туристер мен фотографтар келеді. В рубрике «Занимательная история» предлагаем интересную информацию о знаменитых библиотеках мира. Российская государственная библиотека в Москве. В следующем году будут праздновать 190-летие главной библиотеки страны, созданной на основе Румянцевского музея. Более 40 миллионов книг, рукописей, журналов, хранящихся в ней. Вторая – Нью-Йоркская публичная библиотека. Знаменитая библиотека – музей, хранящий в своих стенах 40 миллионов научных работ и более 15 миллионов художественных книг. Также владеет уникальной коллекцией картин и гравюр, отданных в дар библиотеке самими. Третья – Филадельфийская публичная библиотека. Библиотека, имеющая 55 филиалов по всей стране и содержащая более 5 миллионов книг, была открыта в конце 19 века под девизом «Общая библиотека должна быть доступной для всех» и стала первой из бесплатных. Четвертая национальная библиотека в Париже, основанная в 1480 году, библиотека является одной из старейших в мире. Ее особенность заключается еще и в том, что стать ее читателем может лишь человек с высшим образованием, получивший рекомендацию своего научного руководителя. Пятая национальная библиотека в Беларуси, знаменитый гигантский бриллиант, притягивающий миллионы туристов, расположен на востоке Минска. Его стеклянные грани, переливающиеся тысячи огней, ночью скрывают более 13 миллионов книг. А на крыше этой библиотеки расположены смотровая площадка и кафе, делающие ее интересной и для людей, далеких от литературы. Шестая Кембриджская университетская библиотека «Бумаги Исаака Ньютона», «Библия Гутенберга», «Письма Дарвина» и еще 7 миллионов книг содержится в этой библиотеке, первое упоминание о которой относится к 1416 году. Пожалуй, такого количества уникальных трудов не найти почти ни в одной мировой коллекции. Седьмая Королевская библиотека Дании. Поклонники Ганса Христиана Андерсена с особым трепетом относятся к датской библиотеке, ведь именно в ней хранятся всего его рукописи. А еще здесь есть хранилище для нескольких миллионов книг, гигантский концертный зал, в котором проходят выступления известных оркестров. Тут же находится 6 читальных залов, огромный книжный магазин и даже ресторан. Восьмая библиотека Фишера в Сиднее. Крупнейшее собрание книг в Южном полушарии хранится именно в библиотеке Фишера при Сиднейском университете. Кроме того, ее здание может порадовать ценителей необычной архитектуры, поскольку создано из двух необычных объединенных частей. Девятая Ватиканская библиотека, основанная в 15 веке папой римским Николаем V. Она пополнялась правителями Ватикана век от века. Стоит отметить, что в ней содержится не только религиозная литература, хотя ее, конечно, большинство, но и художественные произведения. Десятая библиотека Лауренциана во Флоренции, построенная в эпоху Возрождения.
по проекту Микеланджело Буонаротти. Флорентийская библиотека стала известна не только своими картинами, книгами и рукописями, но и своим уникальным дизайном и роскошной отделкой. Внешний вид этого храма знаний притягивает туристов и фотографов, стремящихся запечатлеть его утонченную красоту и изящество. Тіл үйренушілердің қазақ тілінде сөйлеу мәдениетін, сөздік қорын, ұтқыр ойлы сөйлеу шеберлігін қалыптастыру мақсатында әр сабағымызда тақырыпқа сай қанат сөздер мен мақал мәтелдер беріледі. Олай болса, бүгінгі тақырыпқа сай мақал, нақыл сөздерді назарларыңызға ұсынамыз. С целью формирования культуры речи, словарного запаса и манеру речи у обучающего на каждом уроке представляем крылатые слова, пословицы и поговорки по выбранной теме. Итак, обратите внимание на пословицы, афоризмы по сегодняшней теме. Күш білімде, білім кітапта. Сила в знании, знания в книгах. Кітап ғылым, тілсіз мұғалім. Ученая книга, учитель без языка. Надан мен дос болғанша, кітап пен дос бол. Чем с нею, чем водиться, лучше с книгой подружиться. Алтын жерден, ал білім кітаптан шығады. Золото добывают из земли, а знания из книг. Бір кітап мыңды үйретер. Одна книга тысячу людей учит. Ал қазір Қазақстан Республикасының үкіметі жанындағы Республикалық терминология комиссиясы бекіткен терминдермен таныс болыңыздар. Абсолюттік. Абсолютные. Абсолюция. Абсолюция. Абсолюттік жүктегіш. Абсолютный загрузчик. Абсолюттік құқықтар. Абсолютное право. Мұқағали Мақатаев, үш бақыттым. Ең бірінші бақыттым халқым менің. Соған берем ойымның алтын кенін. Ол бар болса, мен бармын, қор болмаймын. Қымбатырақ алтыннан нарқым менің. Мұқағали Мақатаевтың өлеңін жат қоқып тұрған Изаура Даниелова, Удин ұлтының өкілі қазақ тілін баға жетпес қазына деп білет. Сондықтан Қазақстанда тұратын адамдардың барлығы мемлекеттік тілді көзінің қарашығындай қорғауы тиіс дейді ол. Мен қазақ тілінде кішкентай кезінен білемін. Менің күншілерім бәрі қазақтар болды. Өте әдемі тілі, өте оңай тілі. Маған ол өте оңай тілі. Қазақ тілінде көп өлеңдер бар, көп әндер бар, кинода бар, бәрінді қараймын, түсінемін. Изаура қазақша сөйлеп қана қоймай, үйінде қазақ тағамдарының түр-түрін дайындайды. Үйде бешбармақ істейміз, сосын бауырсақ пісіреміз. Қазақ тілі маған өте оңай. Менің қоншылерім балаларымен қазақша сөйлеймін. Жұмыста қыздармен де мен қазақша сөйлеймін. Удин қызы болашағы айқын, келешегі жарқын қазақ тілін мақтан етеді. Өзі де мемлекеттік тілді дамыту жолында аянбай еңбек етуді көздейді. Білімді ұрпақ, егеменді елдің берік тірегі, тәуелсіз еліміздің өркениеті, әлем танытатын, дамыған елдер қатарында терезесі тең ететін күш, білім және білімді ұрпақ. Бала тәрбиесі ең әуелі ата-анадан, мектеп қабырғасынан басталса, сол тәрбиенің бәрін олар кітаптан алары анық. Баланың өзін өзі танып, тұлға ретінде қалыптасып, дамуына кітап оқудың маңызы ерекше. Сондықтан, жас ұрпақты әрдайым кітаппен дос болуға шақырайық. Ну, а я же в конце хочу, как обычно, напомнить вам, дорогие телезрители, у вас есть возможность в любое удобное для себя время пересмотреть данный урок на сайте нашего телеканала www.mangistautv.kz и уже самостоятельно поработать над заданиями, которые были озвучены в ходе сегодняшней передачи. Всем удачи и до следующей встречи в эфире. Келесі эфирде жүздескенше, аман сау болыңыздар.